Каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін сиыр етінен ас әзірлейміз. Мендегі сиыр еті, төс еті және сан еті, қабырғалар және төсі. Сан еті мен төс етін тартып аламыз. Тартылған еттен 2 келі өлшеп аламыз. Бірінші жасайтын асымыз котлеты. Бізге керекті заттарымыз жуа 600-700 грамм, ақ нан сүтте бұқтырылған, тұз, бұрыш. Барлық заттарымызды қосып, әбден жақсы араластырамыз. Котлеттің пішімін жасап, панировочный сухарьға аунатамыз. Төс пен қабырғалардан борщқа және гуляшқа дайындық жасап қоямыз. Келесі тартылған еттен жасалатын асымыз ежики. Бізге керекті заттарымыз тартылған ет 1 келі, 2 дана жуа, тұз, бұрыш және 400 грамм шала бұқтырылған күріш. Ежіктарымызды дөңгелек қып қатырамыз. Келесі дайындалатын асымыз гнездышки. Бізге керекті заттарымыз тартылған ет 1 келі, 2 дана жуа, тұз, бұрыш, ірімшік, 2 дана қызанақ және арнайы форма. Тартылған етіміз әбден араласқаннан кейін гнездо формасын жасаймыз.
ойық қып қалдырған жерге майдалап туралған пиязды да салуға болады. Бірақ бұл жерде біз ірімшікті қолдандық. Ірімшік, оның үстіне қызанақ және қайтадан ірімшік салып шығасыздар. Қалған тартылған етті бір келіден целлофанға салып шығамын. Сіздермен болған Нұржамал. Видеоның соңына дейін қарап, лайк, подписка жасауды ұмытпаңыздар.